Астана УЕФА чемпиондар лигасының үшінші іріктеу кезеңінде Финляндияның Хик командасына қонаққа барып 0-0 есебімен тең түсті. Енді қарымта ойын бір аптадан кейін Астана аренада өтеді. Бүгін Еуропа лигасының үшінші іріктеу кезеңі басталады. Алматыда Қайрат Шотландияның Абердин командасын қабылдайды. Былтыр ішкі біріншілікте екінші орынға тұрақтаған Абердин Еурокубок додасында сәтті ойнауда. Қайрат бұған дейін шотландиялық командалармен кездескен емес, сондықтан Владимир Вайс шәкірттерін жаңа бір сынақ күтіп тұр. Келттер командасы Еуропа алаңдарында танымал ұжымдардың бірі, алайда негізгі топтық кезеңге шығудан дәмелі Қайратқа қарсыластық атақ абыройы кедергі болмайды дейді біздің футболшылар. Өте ауыр ойын күтіп тұр. Көріп отырсыздар, Абердин өте жақсы команда. Бірақ осы бір апта болды, осы ойынға дайындалдық. Көріп отырсыздар, шотландиялық командалар барлығы Англияның футбол сияқты бәрі. Күшті футбол ойнайды. Ертең барлығымыз балалар жабылып жатып осы ойынды жақсы өткізуге тырысамыз. И көрермендердің қолдауын күтеміз ертең ойында.